Қостанайда неміс кескіндеме өнерінің көрмесі ашылды. Бұл іс-шара 7-ші халықаралық неміс мәдениеті фестивалінің аясында ұйымдастырылып отыр. Көрмеге Қостанай жерінде өмір сүрген бірнеше автордың 30-ға тарта еңбегі қойылған. Мұның тең жартысы кенепке салынған сурет болса, өзгесі фотосуреттер. Кенептегі көріністерде неміс ұлтының қазақ жеріне келген кезеңі, сұрапыл соғыс жылдары бейнеленген. Ал фотосуреттер тәуелсіз Қазақстан жайлы сыр шертеді. Ұйымдастырушылар биылғы фестивальдің араға 20 жыл салып өткізіліп жатқанын айтады. Кейінгі жылдары екі ел арасындағы рухани-мәдени байланыс нығая түскен. Биылғы фестиваль соның айғағы. Оған Германия мен Қазақстан жағынан белгілі мәдениет және қоғам қайраткерлер қатысады. Бұл фестивальға Германия жағының да аса мән бергенін айта кету маңызды. Ол жақта қазақстандық немістер құрған немістер жерлестігі атты қоғамдық ұйым жұмыс істейді. Оның басында әлемге танымал әнші Қазақстанның тумасы Якоб Фишер тұрған, мақтанышпен айтамыз. Қазір ол Германиядағы Қазақстан мәдениетін насихаттаушылардың бірі.